Саламатсыздар менің YouTube көрермендерім. Осы алдымызда келатқан 9 тамызда сағат 10-11 шамасында ай толуы болады. Бұл ай толуы өзге ай толуынан ерекшелігі өте революционер, бір өміріміздің бағыты өзгеретін, бір шешім қабылдаймыз өзіміз. Осы уақыттан бастап енді мен бір өмірімді өзгертемін дегендей, немесе бір ұзақ бір қарым-қатынастарда енді келесі бір этаптарға өту, көптен бір өзгеріске түспеген. Бір жаңа оқуларды бір меңгергіміз келеді, бір мамандығымызды өзгерткіміз келеді. Немесе енді бұрынғыдай болмайды деп, бір біреуден тәуелділіктен құтылғымыз келеді. Жанымыз бір тәуелсіздікті қалайды, бір одақтардан шығамыз. Немесе бір достармен бір нүктелер қоямыз. Немесе келесі бір одақтарға кіреміз. Немесе бір емханаларға емделіп, санаторияларда бір емделіп жатқан адамдар бір бірігулеріміз мүмкін. Жұмыс барысында, спортта, немесе қыздардың, әйелдердің, ер азаматтардың бірігу деген секілді достар тақырыбында алып келеді, бір одақтарды да алып келеді. Және бұл осы 3 күн бұрын, 3 күн кейін әсер ету аймағы. Бір білдебе сезіміміз толып, өз-өзімізге ие бола алмай, конфликтілерде болуы мүмкін осы аралықтарда. Және бұл 23 тамызға дейін әсер етеді, келесі жаңа ай толғанға дейін. Осы күннен бастап, 9-нан бастап енді ай кеми береді, жаңа істер бастамаймыз. Бұрынғы істерді аяқтаймыз, нүктелер қоямыз. Және бұл ай толу кезеңде, бұл тура 9 болмаса да 8-і, тіпті 7-сінен бастап осыны байқай бастаймыз. 10-і, 11-і, 12-сіне дейін. Осы кезеңде бір ақшалар түседі. Күтіп атқан адамдарымыздан хабар келеді. Бір тосын жаңалықтар, шок жаңалықтар, немесе звоноктар, немесе өзіміз бір басқаша бір шешімдер қабылдаймыз. Бірден жаңағы ем алуға шығып кетеміз, мүмкін қыдыруға шығып кетеміз. Бірден жаңағы үйінен кетіп қалатын жасөспірім балалар да болуы мүмкін. Бірден жаңағы бір нүктелер қою, кесулер қою, неке отбасы, коллективте деген секілді. Себебі уран жаңашылдық. Біздің өмірімізге бір жаңа лептер енгізу, уран ғаламшарының аспектісі. Бұл тіпті мына шілде айының 26-сынан басталып қойған. Егер сол уақыттан бері байқасаңыздар, 26, 27-сі, 30, 31-і шілденің, және мына осы тамыздың басы, бір адамдармен кеспей қалушылық, конфликт, немесе бір жаныңыздың бір тәуелсіздігі, бір ақша бөлісулер, махаббат, күмән, қызғаныштар, немесе бала мен жаңағы ана ортасы, жасөспірім, немесе екі әйелдің ортасы деген секілді бір оқиғалар келсе, соның айтамыз ғой, ең жаңағы кульминациялық кезеңі осы 9-ы. Сондықтан бір сезімтал кезеңіміз. Адамдар жаңағы тиіп кетсе, бірден жарылып кететіндей. Бұл оңды да және солды да, жақсы, нашар жағы да болуы мүмкін, бірақ әйтеуір бізді алға қарай сүйрейді. Енді бұрынғыдай болмайды дейді. Бұл жағымды алып келуі мүмкін. Жаңа бір технологиялар, жаңа бір фотоаппараттар, немесе бір жұмыс кәсібімізде бір жаңашылықты қосуымыз мүмкін. Немесе бұл жаңағы бір жұмыстан шығып кетуіміз мүмкін, бір коллективден шығып кетуіміз мүмкін, тіпті семьялардан шығып кетуіміз мүмкін. Әйтеуір бір жаңашылдық енетін болады. Бүкіл әлемде де, жеке адамның өмірінде де. Енді бұл кімдерге әсер етеді нақтырақ айтайық, бүкіл соғыштар мен арыстандар. Себебі ауа белгісінде болады. Және соның ішінде де мен үнемі нақты нүктелерін. Себебі әр жаңағы картада 30 күнде туылған 30 градус болады астрологияда, доптомалық картада. Біз соған қарап болжам жасаймыз. Адамға туылған кезеңде беріліп қояды. Соның үстіне қазіргі таңдағы астрологиялық картаны қойғанда, математикалық жағынан біз соны расшифровка жасаймыз, былайша айтқанда. Ал енді, және ол қателеспейді. Мына нақтырақ 31 январь мен 9 февраль аралығындағы туылған соғыштар. Және 3 мен 13 август аралығындағы туылған арыстандар. Бүкіл соғыш пен арыстандар, бірақ соның ішінде де. Неге? Себебі соғыш белгісінде осы ай толу болады. Ал қарсы бетте қазір күн арыстанда тұр. Сондықтан қарсылықтарды туғызады. Бұл не? Қасыңыздағы бір адамдар арқылы, арыстандар. Солармен бір контакт, солармен қарым-қатынас арқылы бір өзгерістер келеді деген сөздерге. Әрі соғығыштар, сіздердің бір жерлерді аяқтау, бір құпиялар ашылу, бір шешімдерге тоқтау, немесе бір жұмыстарға тұру, бір жұмыстардан шығу, одақтарға кіру, одақтардан шығу, бір армандарыңыз жаңағы орындалу, бір сондай кезең. Себебі нақты осы жерде сіздер мұрындық боласыздар, сіздерге қатысты болады соғыштар. Ал арыстандар бұл көптен күткен бір арманыңыздың орындалуы, көптен күткен бір жаңағы махаббатыңызды кездестіруіңіз,
немесе бір көзіңіз ашылып, өзге адамның шын пейілін білуіңіз, тілегіңіз орындалу, немесе бір қарсы жақтағы адамыңыз, немесе жауларыңыз болуы мүмкін, клиенттеріңіз болуы мүмкін, сүйгендеріңіз болуы мүмкін, әйтеуір сіз араласатын адамдар, солармен бір гармония, үндестікті бір таразыда тұрғандай, соған қол жеткізетін кезеңдеріңіз, себебі сіздердің қарсы беттеріңізде ай толуы болады. Енді бүкіл егіздер мен таразылар, соның ішінде де 2 мен 12 июль аралығындағы туылған егіздер және 4 мен 14 октябрь аралығындағы туылған таразылар, сіздерге оңды, өте бір қиындықсыз келетін сәттіліктер кезеңі, осы ай толуы 23 августке дейін аралықта келеді дейді. Бұл не? Басқалар арқылы сіздің өміріңізге бір көптен күтіп жатқан құжатыңыз дайын болуы мүмкін. Көптен бір күтіп жатқан адамыңыз келуі мүмкін, тілегіңіз орындалуы мүмкін, қиындықсыз. Адамдармен көбе араласу, әңгімелесу, немесе оқу, тоқу, қыдыру, осындай кезеңдер басталуы мүмкін, себебі ауа белгісінде болып отыр. Әрі соның ішінде де таразылар сіздерге айтып кететін, сіздер өзгелердің бірі ұсыныстарынан бас тартпауларыңыз керек. Себебі өзгелердің солармен бір келісімге келе білуіңіз керек дейді. 2 ай бойы. Болмаса бір қарсылықтарға да ұшырауларыңыз мүмкін. Сондықтан қарсы жақты да тыңдаңыздар дейді. Біраз уақыттардан кейін, егер осы тыңдамайтын болсаңыздар, немесе бір осы кезеңде бір шешімдер қабылдағанда бір қателессеңіздер, бір тұман ішінде жүргендей болсаңыздар, кәсіпте, махаббатта, әйтеуір бір шешімдер қабылдағанда, сатуларда, бір сатып алуларда, себебі ертең бәрібір соған келесіздер дейді. Сондықтан, егер бір сіздіге бір өзгелер тарапынан звоноктар келсе, ұсыныстар келсе, соларға құлақ түріңіздер. Және конфликтке қарай бармаңыздар дейді. Себебі осы кезеңде бір өкпелегіште болуларыңыз мүмкін. Себебі сіздерге мықтылық ғаламшары Марс етеді. Әрі бұл конфликтін де беруі мүмкін. Өзіңіздің бір күштілік, мықтылығыңызды сезінуіңіз мүмкін, бірақ ол 2 айдан соң қайтадан Марс сіздерден келесі белгіге өткенде қайтадан өз орныңызға түсіп қалуыңыз мүмкін дейді. Осында абай болыңыздар. Әрі көп махаббат саласында кәсіп, ақша, қаражат, сезімдер, сол жерде көп сіздерге бір танысулар келеді. Немесе бір адамдармен бір кездесулер болады. Енді мына бүкіл торпақтармен саршаяндар. Соның ішінде де 2 мен 12 мамыр аралығында туылған торпақтар және 3 мен 13 ноябрь аралығындағы туылған саршаяндар. Бұл сіздерге тік төртбұрыш аспектісін құрады астрологияда. Бұл не дейді? Бір трансформация болады дейді. Бір ойларыңыздан бас тартасыздар, немесе бағыттарыңызды өзгертесіздер, немесе жаңағы бір өзгелердің шешіміне соларға бір бас изейсіздер. Себебі бір ойларыңыздан өзгерулеріңіз мүмкін. Өмірдің өзі кеңістік, әлемнің өзі соған алып келетін. Бір кедергілерге де ұшырауларыңыз мүмкін. Бұл бір сезім жағынан да болуы мүмкін, махаббат, ақша жағынан да болуы мүмкін. Сондықтан да осы кезеңде егер де бір қарсылықтар болса, бір нәрсені бастап жатырсаңыз, қарсылықтарды сезінсеңіздер, ойларыңызды өзгертіңіздер. Себебі бұл трансформациялық, бірақ бұл бір қиындықпен қатты келмейді. Бір сезім, махаббат, ақша бөлісу, құштарлық, немесе ана мен қыз ортасында, әке мен бала ортасында, коллективте бір қарым-қатынастарда, бір кішкене айтамыз ғой, өзіңіз бір жайсыз сезінулерді өткерулеріңіз мүмкін. Бірақ бұл ойыңызды өзгертесіз және ол жерде ұтылмайсыз дейді. Осындай трансформация жүреді сіздерде. Керемет ай толуы болсын баршаңызға, сау болыңыздар.